Достар, сіздермен болған Нұрасыл KZ. Біз бүгін Алокты тегін алып көреміз. Мынау екінші аккаунтым мен бірінші аккаунтқа да болады. Так, өйстеміз. Сіздерге үйретемін. Гильдияға жазасыздар бүйтіп. Бірден өйстеміз. И үлкен бас әріппен Алок дейміз де. Сосын мынандай саламыз. Қайда? Өйстеміз. Сосын ролк дейміз. Өйстіңіздер. И потом так, так, сосын өйстеміз. Так, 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 достар. Қасымда Нұрәлі кетеді отыр. Ассалаумағалейкум, дос. Қағаз жазып отыр. Мен қағаздан көшіріп отқан жоқпын да. Көріп отырсың ғой. Алло деймін ба? Кіші, кіші әріппен. Кетіп қалмас бана. Бана етек, бана видео түсіріп кетіп қалған несі. Сосын қайтып жүріп отырмын. Да. Так. Мынада шықпаса, Нұрәлі кетеді өзінің видеосында Алокты тегін істеуде видеосын шығарады. Нұрасылдың каналына подписчикті миллионға жеткізіңдер. Алмас кнопкамыз, де біздің не кнопкамыз бар, тек ал күміс. Сол күміс кнопканы енді алмас кнопканы алайық. Миллионға жеткізіңіздер. Ойланып қалдым ғой. Сол. Алок аламын. Алокты тегін беремін деп ойланып жатып қой. Саған алып түсіп қалса шындап та. Білмеймін. Алок түспейтін шығар енді. Алып түсіп қалса, Мында, достар, алок түсуі мүмкін. Түспеуі де абай мүмкін. сияқты болып кетсең. Мә, ананы ұмытып кеттік, достар, мен. Нүкте дейміз ғой. Алок. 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 Сосын міне. Өйстесіздер. Сен ютубтан көріп алдың ба? Жоқ, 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 өзім білемін. Иә. Анда видеосын Мен де көрсем, білетін. память толып тұр дейді. Память толып тұр дейді сосын. Не, оны неге айтып жатырсың, достар? Сосын видео сұрамай жатыр. Так. Ойбай, ойланып кеттім Мен ғой. бірдеме монтаждауым керек. Алок аламын деп мен ойын ана не есімде кеше ғана қалып еді Алоктың заты, қазір Алокты ұмытып жатырмын. Алок. Алок. Өйстіп бірге жазамын ба? Жоқ, жоқ, бөлемін ғой. Кетіп тастайық. Тай. Атай. Өйстесіздер. Ыс. Нүкте. Адайыс. Алок адайыс. Дед. Ау дейміз, ау. Ау. 99. Жан. Болды, жібердік. Өйстіп басамыз, басамыз да, ойыннан шығып кетемін, бірақ видеоны қайтып бастаймын, достар.